30 миллион теңгеден астам айыппұлым нақ осындай соманы өңірдің бұрынғы бас сәулетшісі төлеуі тиіс. Бүгін Петропавл қалалық сотында пара алып жатқан жерінде қолға түскен Валерий Затайға қатысты сот үкімі шықты. Толығырақ әріптесім Мағжан Ахмадина жалғасын. Мына кадрлар қыркүйек айында түсірілген. Сол кезде әлеуметтік желіде пирамида сауда үйінің маңында Валерий Затайдың пара алып жатқан жерінде ұсталған видеосы тарап кеткен болатын. Кейін анықталғандай, өңірдің бас сәулетшісі Санмиг серіктестігінің лицензия алуға берген өтінішін қысқа мерзімде қарастырып беру үшін 1500 ақш доллар көлеміндегі қаржы сұраған. Қолға түскен Валерий Затай өз кінәсін толығымен мойындады. Шешім шыққанға дейінгі соңғы сөзін айтқан ол талай жылғы еңбегін ескеруін сұрады. Прошу все-таки это принять. Мен өз кінәмді толығымен мойындаймын. Шешім шығарғанда менің талай жылғы еңбегімді ескерулеріңізді сұраймын. Мен тіпті демалыстарды алмай, ылғи жұмыста болдым. Мемлекеттік қызметке бар өмірімді арнадым. Зейнетке шығуыма бір жылға жуық уақыт қалды, бірақ шалыс бастым. Айыптаушы жақ мемлекеттік қызметшіге 3 жыл 6 ай бостандығынан айыру жазасын сұрағанмен, сот оның зейнет жасы және түрлі наградалармен марапатталғандығын және бұрын істі болмағандығын ескеріп, мынадай шешім шығарып отыр. Валерий Затай Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабының 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылып, оған пара алған соммасынан 60 есе көп айыппұл тағайындап отырмыз. Яғни 30 миллион 690 мың теңге. Оны шешім шыққаннан соң бір ай көлемінде төлеуі тиіс. Тағы ол өмір бойына мемлекеттік қызметте істей алмайды және заңсыз алынған бар мүлігі тәркіленсін. Сот залына келген Валерий Затай пара алып жатқан күнде киген киіммен жүр. 22 жыл мемлекеттік қызметке арнаған шенеунік әрине тілшілермен тілдескісі жоқ. Тіпті бейнесінде көрсетпеуін сұрады. Есесіне нақ осындай сома 30 миллион 690 мың Валерий Затайдың әйелінің шотында бар деген оның қорғаушысы сот шешіміне шағым түсірмейміз деп отыр. Мағжан Ахмадина, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.